7 мамыр Отан, мемлекеттік, мүдде, саяси қауіпсіздік пен дербестікті қорғайтын Отан қорғаушылар күні. Бұл күн бейбіт елдің тыныштығын әуеде, құрлықта, теңізде қорғап өз тағдырын ел тағдырымен байланыстырған әрбір әскери қызметші үшін ерекше күн. Жас ұланды жаны жарқын, қайрат күші құрыш мығым, тамылжығаны жан алтын, қорғаймыз ел тыныштығын. Сарбаздарымыз біз саптаған, қатарымыз сөгілмеген, туған елдің мақтанымыз, адымдаймыз сенімменен. Желбіреген жалаумыз, ұлы Отан ұланымыз, бейбітшілік қалаумыз, асқақтаған жыр әніміз. Бұл мереке әр кезде де батылдық пен ерліктің, қаһармандық пен елдіктің нышаны. Отанға деген сүйіспеншілік пен адалдықтың өлшемі. Ал құрметті ардагерлеріміз жас ұрпақ пен егеменді еліміздің тәуелсіздігін қорғаушылар үшін де жарқын үлгі болып қала бермек. Армысыңдар ардақты азаматтар, отбасының тірегі ел бастар, құтты болып мереке баршаңызға бақ береке әкелсін отбасы. Ағалар біздің кен арқау асқарымыз, жолын қуар солардың жастарымыз, абзал жанды ақылгөй ағаларға ілтипатпен иілген бастарымыз. Ерің жемісті қиыршыңы, шапағатты шуағына құйылсын көп. Шын жүректен құттықтап біз тілейміз, бар жақсылық бар бақыт бұйырсын. Қазақстан! Біздің туған жеріміз осылай аталады. Қазақ жері ұлан байтақ. Батыста Каспий маңы ойпатынан шығыста Алтай тауына дейін 3000 километр, ал солтүстіктен оңтүстікке дейін 1600 километрге созылып жатыр. Осындай кең байтақ өлкеміздің жер көлемі 2 700 000 шаршы километрді алып жатыр. Қазақстан дейтін менің бар елім. Жатыр алып жарты дүние әлемін, бұл даланы көріп алғаш қуанған, бұл далада өскен жанға жоқ арман. Біздің тәуелсіздігімізбен, тұтастығымызды, тыныштығымызбен, бейбіт тірлігімізді қас қақпай күзетіп тұрған, халқымызға қорған болған ұлттық әскеріміздің айбыны арта берсін. Мен қазақпын, ұланымның ерімнің. Мен қазақпын, тірегімнің жерімнің. Ұланымның туын көкке көтерер, болашаққа алға бастап ештелер. Халқы өркен жайып, мемлекетіміз молшылыққа, ал әрбір шаңырақ бақыт пен шаттыққа кенелсін. Көз тойғысыз қазағымның жері бар, орман, тауы, өзені, көлі бар. Қазағымның жерін, елін қорғайтын, тас секілді ұланы бар, ері бар. Міне осындай егеменді еліміз, кең өзері алаң байтақ жеріміз. Туған елін, туған жерін сүйетін, біз қазақтың ұланымыз, еріміз. Бар өмірін әскери іске арнап, күн түн қатып, елін, жерін қорғап, өз міндетін мінсіз атқарып жатқан жауынгерлерімізге алғысымызды білдіреміз. Ұрпақ пен жас буынның отанымызды қорғап, қызметте айтулы үлес қосқанымызды әрқашанда мақтан тұтамыз. Уақыт алмасады, ұрпақтар өзгереді, бірақ отанға деген сүйіспеншілік, қажырлылық, ерлік, жауынгерлік рухымыз ешқашан өзгермейді.